пәк күлкі, ақ пейілді періштелер, зердесі зерек, санасы таза балғындар. Бұл бүлдіршіндер алғашқы болып жаңа әліппеймен сауат ашады. Білесіз, латын қарпінде жазылған қазақ жазуы рухани жаңғырудағы батыл бетбұрыс. Келер жылдың күзінен қалдырмай білім және ғылым министрлігі дайындық сыныптарында осы латын графикасын үйрете бастайды. Бұл реформа жалпы халықтық реформа, өйткені оған қолына қалам ұстаған 0-ші сыныпқа барған бүлдіршіннен бастап, жоғарғы жақтағы саяси үлкен дегдар элитаның мүшелеріне дейін түгел қатысады. Барлық істі үйлестіріп түрлі талдау, зерттеулер жүргізу үшін ұлттық комиссия құрылғаны да белгілі. Алғашқы әрі ең маңызды жұмыс ол латын графикасына негізделген жаңа қазақ әліппесінің емле ережесін жасау болатын. Термин сөздерінің соңындағы ұяң әріптерін мысалы Б, Г, Д сияқты, мысалы оған педагог, бренд, код деген сөздер бар, ол Д-мен, Б-мен, ұяңмен аяқталатын. Осындай ұяңмен аяқталатын термин сөздерді қатаңмен аяқтайық деген ұсыныс болды. Бұл ұсыныс өте көп қолдау тауып, сөйтіп біз емле ережесіне осыны енгіздік. Соңғы кезде бірігіп жазылатын сөздердің қатары молайды. Соған қатысты да жаңалықтар бар. Оған әр түрлі себептер бар. Мысалы, ең қарапайым бұрынғы дүниежүзілік деп, бұрын дүниежүзі бөлек болатын, дүниежүзілік те бөлек болатын. Енді қазір дүниежүзілік те, дүниежүзі де бірге жазылады. Осы сияқты, әгі халық арасы, халық аралық деген сияқты болар. Ғалымдар мұндай біріктіріп жазудан қорқудың, оны бір сауатсыздық санаудың қажеті жоқ дейді. Сөздер біріне бірі кіреге отырып, қандай да бір заттың толыққанды атауы болады. Былайша айтқанда, тіл ықшамдалады. Міне, осылайша барлық сұрақтар бойынша бір байлам жасалған соң, емле ереже бекітілді. Ал сөз басында айтқан бүлдіршіндерімізді оқытатын оқулықтар сол бойынша әзірленуде. Жоспарға сәйкес, латын графикасын мектептерде оқыту былайша жүзеге асады. 2020 жылдан бастап, дайындық сыныпқа барған бала бүкіл оқулығын латын әліппейімен қолына алады. 21 жылы 1 сыныптың баласы, 22 жылы 2 сыныптың баласы. Сөйтіп, бірте-бірте 25 жылға дейін бүкіл оқу жүйесі түгел латын қарпіндегі жаңа қазақ әліппеге көшеді. Оқулықтар мен оқу әдістемелік құралдарды даярлауда да осы реттілік негізге алынады. Ал 2024 жылы үкімет бекіткен жоспар бойынша Қазақстан азаматтарының барлығы жеке құжаттарын латын графикасындағы қазақ әліппесімен жаздырып алады. Сол кезде тегіміздегі оф, еф жұрнақтарынан арыламыз.